Биыл облыс орталығын көгалдандыру үшін 350 миллион теңгедей қаражат бөлінген. Бұл туралы шахар басшысының орынбасары Мирас Мүлкай хабарлады. Сәуірдің басында атқарушы билік сәуір мен мамыр айларын санитарлық тазалық айы деп белгілеген еді. Алғашқы сенбілік жаңбыр болуына байланысты өтпеді. Енді мамандар сәуірдің 16-сы мен 23-ші жұлдызында Орал қаласында орналасқан тынымақтарға ерікті түрде тұрғындарды тал-терек отырғызуға шақырады. Биыл қала көшелерін күл-қоқыстан тазартып, жиыстырып, ағаш отырғызу үшін 2 айлық санитарлық тазалық айлығы жарияланған еді. 16 сәуірден бастап, қала аумағында барлық тынымбақтарға тал-терек отырғызу басталмақ. Қала аумағында 54 тынымбақ пен саябақтарда біздер ерікті ағаш отырғызу жұмыстарын жүргіміз келіп атыр. Ерікті ағаш отырғызу дегеніміз ол әр қаланың тұрғыны, әр оралдық өз ағашын келіп, біз ұсынған, біз көрсеткен ағаш көшеттерін осы саябақтар мен тынбақтарға отырғыза алады. Биыл жалпы шахарда көгалдандыру үшін 350 миллион теңгедей қаражат бөлінген. 3 жыл бұрын көгалдандыруды ұйымдастыру үшін тендер арқылы 5 лот белгіленген еді. 2 компания, бірі гүл егіп, енді бірі ағаш отырғызуы керек болатын. Былтыр қалалық гүлзарлардың жағдайы жиі сынға ұшырап, әкімдік кәсіпкермен соттасқан да есімізде. Енді биыл 28 мың текше метр гүлзарға гүл отырғызатын компанияны іріктеуде. 5 лот дегеніміз ол деген көп жылдық ағаш отырғызу, бір лотымыз ол деген жаңағы қаламағында саябақтарда орналасқан біздің гүлзалдар. Сәйкесінше біз солын анықтау үшін 28 мың шаршы метр цветниктар отырғызуға қазір конкурс өтіп жатыр. Осы сәуір айының соңына дейін 3-ші 10 күндігінде біз анықтайтын боламыз мердігер мекемені. Және биыл мектептер мен білім беру ұйымдарының аумағында 7000 тал терек отырғызу жоспарланып отыр. Тазалық шараларымен қатар көгалдандыру жұмыстары басты назарда. Білім беру ұйымдары 2021 жылы басталған «Менің аулам, менің бағым» жобасына белсенді атсалысуда. Биыл осы көгалдандыру жұмысы өз жалғасын табатын болады. Эколог ғалымдар өңірдің климатында өсіруге бейімделген ағаштар тізімін ұсынған болатын. Осыған сәйкес білім беру ұйымдары өңірімізде акация, сирень, долана, алхоры, талшын, катальпа, иргі сияқты ағаштарды отырғызатын болады. Сенбіліктер аясында 1000 сүмбіл терек көп қабатты тұрғын үйлердің ауласына отырғызу үшін тегін беріледі. Ол үшін баспананың өкілі Жайықтаза қала мекемесінің орман тәлімбағына барып сұраныс жасай алады. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Мержан Қажгереев, ТДК «Ағыр-ек» телеарнасы.